Сәлем, достар! Біздің бүгінгі видеомыз мукбанг болмақ. Неше бастайық? Мукбанг болатын болады. Мен осындай мукбангқа осыларды алдым. Яғни, орысша айтқанда, малиналар. Не? Достар, ол суық, аузым шыдамай кетті. Ол өте тәтті. Біз осыны малина өсіреміз. Достар, еще ол морозильникте тұрған күшті қатты болып тұр. Достар, мен алдағы уақытта көптеген АСМР мукбанг түсіремін, сондықтан лайктарыңызды басып кетіңіздер. Тіркелуді ұмытпаңыздар. Тіркелсеңіздер, өкінбейсіздер. Достар, бұл малиналар суық екен, сондықтан мен мукбангымды келесіде бола ма? Суық болып кетті, сондықтан мен шыдай алмадым. Осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Қобалжу бар, сондықтан тілім келмей жатыр.